Көрме орталығы дейді. Анау музейден бастаймыз қазір. Көне Тараз тарихи кешеніне келдік. Қазір ішке кіріп көреміз. Саламатсыздар ма? Hoş geldiniz. Жұлдыз сен ба? Tanıyalım. Мені таныдым. Мына жақтан бастаймыз ба? Жұлдыз деген қыз күтіп алады деді ғой. Так, бірінші өзіңіз таныстырып кетсеңіз, Жұлдыз. Мен Жұлдыз, осы Жамбыл облыстық тарихи-өлкетану музейінде жұмыс жасаймын. Біздің музейімізге қош келдіңіз. Және бүгінгі сіздің түсіріліміңіз өте қызықты болатынына сенімдімін. Өйткені біздің музейде өте құнды бірегей жәдігерлер өте көп. Мына алғашқы отырған залымыз бұл біздің Жамбыл облысының табиғатының пайда болуымен тас, қола, темір, түркі дәуірінің тарихымен таныстырады. Мына алдымызда тұрған палеонтологиялық экспонаттар оңтүстік Қазақстан облысын жалпы 3 рет теңіз суы басып жоғалған. Соның нәтижесінде осындай палеонтологиялық жәдігерлер қалған. Бұл жерде қолтырауынның тісі, акуланың тісі, және маржандар, ұлудың қабыршықтары сияқты жәдігерлер қойылған. Және де тағы да өте қызықты жәдігерлеріміздің бірі мынау алып жануардың қабырға сүйегі, кездейсоқ табылған. Зербұлақ демалыс орнынан Нұрмұратов деген тұрғын өзінің бақшасынан тауып алған. Осының бәрі ме? Қабырға сүйегін. Бірақ қай жануарға тиесілі, қай ғасыр, қай кезеңге жатқызылады, ол әлі толық анықталмаған. Және мұнда бабының, мамонттың бебендері қойылған, тұмсықтары. Бұл біздің жеріміздің климаты жануарлардың өмір сүруіне өте ыңғайлы болғандығын және осындай алып жануарлардың өмір сүргендігін дәлелдейді. Жалпы келесі экспозициямызда Жамбыл облысының табиғаты берілген 3 топқа бөлінеді. Ол таулы аймақ, сулы аймақ және шөлді аймақ деп. Осы 3 аймақта мекендейтін жануарлар тұлыптары қойылған. Яғни бұлардың барлығы кәдімгі жануарлар, тек ішек құрылыстары алынып, қатырылған үлгілер қойылған. Ақбөкендер мойынқұмда, Жамбыл облысының солтүстігінде кездеседі, қызыл кітапқа енген. Қоңыр аю, мұнда құстардың түрлері, қаршыға, үйректердің түрлері, және шілдің құстардың түрлері қойылған. Және мына картиналарда біздің әсем табиғатымыз суреттелген. Бізде Жамбыл облысы өзінің тюльпандарымен өте белгілі. Жалпы әлемге, жалпы Қазақстанға өте әдемі, өте сирек түрлері өседі біздің Жамбыл облысының территориясында тюльпандардың. Ары қарай кете береміз. Келесі экспозициямыз бұл тас дәуірі, қола дәуірі, темір дәуіріне қатысты. Және мұнда тас дәуірінде алғашқы адамдардың қолданылған еңбек құралдары, тас құралдар қойылған. Ең алғашқы тасты өңдеуді үйренген адамдар шақпақ тастар ойлап тапқан, содан кейін пышақтың орнына қолданылған тастардың түрлері болған. Бұл барлығы тәңір қазған, бөрі қазған тұрақтарынан табылған. Келесі қола дәуірі, тас дәуірін алмастырған. Бұл кезде алғашқы адамдар енді мыс пен қалайының қорытпасы қоланы өңдеуді үйренді. Және